Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда қонақта Шығыс Қазақстан облысы самбо федерациясының вице-президенті, қоғам қайраткері, спорт ардагері Пәрмен Әбдешұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Бірінші сұрағымызды мынау бүкіл республика көлемінде Қабанбай атындағы самбо күресін үлкен республикалық ашық турнир өтпекші, иә? Осы турнирға дайындық деңгейлеріңіз қалай? Жалпы бұл додада жүлде алған балуандарымызға қандай атақ дәреже беріледі? Және мынау үлкен әлемдік додаларға шығуға мүмкіндіктер ала ала ма? Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Бұл енді Қабанбай батыр атындағы самбо күрестен Қазақстан бірінші болып саналады. Осыдан 20 жыл бұрын 1999 жылы үлкен ағаларымыздың белсенді спорт ардагерлері, сол кісілердің, спорт жанашырлардың идеясымен басталған болатын. Ол ағаларымыз, мысалы қазір 80-ге келген Абсалямов Надырбек Абсалямов ақсақал ағамыз, Мереғалы Көшкенов ағамыз, қазіргі мына Семей спорт академиясының директоры Мейрамбек Чакенов деген үлкен спорт ардагер ағамыз, одан кейін мына әлем чемпионы даңқты палуанымыз Күнсафин Қайраттың бастамасы, одан барып даңқты палуанымыз Шалқар Жоламанов, осы жігіттердің бәрі осы іске кірісіп бастаған. Мына аллаға шүкір қазір осымен бұл жарыс 20-ші рет өткелі тұр дәстүрлі түрде. Бұл жарыстың программасы бойынша, ФИАСтың программасы бойынша мемлекеттік комитеттің, спорт комитетінің календарлық планына кіргізіп 20-ші рет өткелі тұр. Бұл жарыста өтетін программа бойынша әйелдер самбо күресінен күреседі, ерлер және жауынгерлік самбодан. Бұл жарысқа қатысатындар ересектер, үлкендер арасында. Қазақстан бойынша өзімізде екі ақ турнир бар, спорт шебер атағы берілетін. Официально мына Қазақстан біріншілігінен басқа, спартакиаданан басқа екі ақ турнир бар. Оның біреуі осы біздің Қабанбай бабамыздың турнирі самбо күресінен, екіншісі мына Қызылордада Қармақшы ауданында өтетін Тайымбет турнирі, Совет ауданының батыры Көмекбай Тайымбетов атындағы. Иә, сол турнирде. Енді бұл турнирге жылда бүткіл Қазақстанның түкпір-түкпірінен облыс құрама командалар келеді. Одан басқа Нұр Сұлтан қаласы, Шымкент қаласы, мына Алматы қаласы. Енді бұл жарыста бірінші орын алғандарға түгеліне Қазақстан спорт шебері атағы беріледі. Екінші, үшінші орындарға спорт шеберлігінің үміткері атағы беріледі. Командалық жарыста екі күн бұл жарыс мемориал болып өтеді. Біздің Шығыс Қазақстан самбо федерациясы мен облыстық спорт басқармасының, біздің Семей қаласындағы спорт академиясының, бүткіл Семей қаласындағы спорт мектептерінің арқасында және мына Семей қаласының әкімдігі спорт бөлімі бәрі бізге атсалысып көмектесіп жатыр. Семей қаласындағы біздің спорт жанашырлары, өзіміздің спорт ардагерлеріміз, қалалық мәслихаттың депутаттары бар. Өткен жолы ғана ол кісілерді сессияда өзі марапаттағанбыз құрметті спорт ардагер медальдарымен және самбо күресінің дамуына қосқан ерен күш медальімен. Екі күн сол жарыс өтіп біткеннен кейін үшінші күні мемлекеттік спорт комитеттің программасы бойынша Қазақстан кубогы өтеді. Ол Қазақстан кубогына әйелдер де, ерлер де және жауынгерлік самбодан болады. Бірінші орынды жеңіп алған команда бойынша, есеп бойынша команда мүшелерінің бәріне биыл бірінші рет, тұңғыш рет оған да спорт шебері атағы беріледі деп классификация бойынша комитет спорта шешкен болатын Астанадан. Енді Семей жұртшылығы, біздің Шығыс Қазақстан азаматтары көбі түсінеді бұл қандай жарыс екенін, біздің намысымыз екенін, біз абыройымыз екенін, батыр бабамыздың рухына тағзым етіп, оның үстіне спортты бағалап, оның үстіне нағыз жауынгерлік спорт түрі мына самбо, меніңше бұл өте әдемі спорт түрі. Міне қазіргі күресіп жүрген мықты даңқты палуандарымыз қазақ күресінен көбі осы самбодан шыққан және қазір дзюдодан да шыққан үлкен азаматтарымыз, мықты спорт шеберлеріміз оның көбі осы самбодан бастаған болатын. Нақтылап айтсақ, самбо осы дзюдо күресіне, қазақ күресіне үлкен өркендеуіне үлкен үлес қосқан. Жаттықтырушының еңбегін айтамын мен, және спорт дәрежесі бойынша, спорт дәрежесі бойынша.
Енді осы жарысқа 20-ші дәстүрлі болғаннан кейін қазірде міне Семейдің көп деген меценат азаматтары көмек беріп жатыр. Семей қаласының әкімдігі де енді бір айтып кететін бір жерде үлкен алғыс бүткіл Шығыс Қазақстан спорт ардагерлерінің атынан, спорт жанкүйерлері атынан, самбошылардың атынан біздің үлкен рахметіміз. Біздің Мақаншы төңірінің тумасы, Алматы қаласында үлкен қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасының парламентінің құрметті мүшесі, қауым байтанушы, спорт жанашыры, қазақ күресінде неше жыл Алматы қаласында үлкен үлес қосып жүрген Мұқан Шалабаев деген азаматымыз бар. Мұқан Кәрімов келеді ғой, осында қонақ ретінде. Ертең ол кісі келеді, осында болады. Сол кісі мына бізге осы турнирге мына Қауымбай Батыр бабамыздың мына медальдарын өзі ескезме проектісін бәрін жасатып, өз қаржысымен, өз демеушілігімен жасап, мына осыны жасап берді бізге. Қараңыздар, қандай әдемі медальдар. Вот. Менің тұңғыш рет осындай мына әдемі медальдар жасап тұрмыз. Одан басқа да мына біздің Семейде көптеген азаматтар кірісіп жатыр. Біздің Семей спорт академиясының жаттықтырушылары Қайрат Күлсафин, жаңа Біржан Имаханов, мына Тарлан спорт клубының біздің даңқты палуандарымыз, жаттықтырушы Зекен Шаймардан, Шалқар Жолманов, Шармұхамбетов Қайрат, Күлсафин Қайрат көптеген азаматтар атсалысып жатыр осыған. Соларға мен өз басым ата-ана ретінде, спорт ардагері ретінде, федерация бұл қоғамдық бірлестік қой біздің. Федерациясының вице-президенті ретінде осы азаматтарға үлкен рахмет айтқым келеді. Вот. Енді мына программа бойынша 21 күні бүткіл Қазақстаннан палуандар келе бастайды. 20-сы күні, бірінші күні мандаттық комиссия болады. Документтермен бәрі тексеруден өтеді. Соны кейін бірінші күні салмақ өлшеу басталады. Соны жеребев қуады. 21 күні таңертең сағат 9-да жарысты бастаймыз. 21 күні сағат 11-де Шәкәрім университетінің орталық ректор тұратын зал еді. Орталық жоқ, Шәкәрім университетінде ғимаратында. Шәкәрім университетінің орталық ғимаратында актовый залында үлкен Қауымбай Батыр туралы ғылыми конференция болады. Ол конференцияға жаңағы Құсман Шалабаев тың ұсынысымен біздің Семей қаласының әкімдігі мен атсалысып Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінің ұжымы, ректорлары, декандары кірісіп, қазір үлкен шара дайындық болып жатыр. Сол сағат 11-ден сағат 2-ге дейін сол ғылыми конференция өтеді. Ол жерде үлкен небір жаңа материалдар шығып жатыр. Қауым байтанушылар, тарихшылар, біздің профессорларымыздың үлкен баяндамалары жасалынады. Сол ғылыми конференция біткеннен кейін түстен кейін сағат 3-те Семейдегі біздің өзіміздің Семей спорт академиясында Жақсылық Шүкірбаев атындағы сонда жарыстың ашылу салтанаты болады. Ашылу салтанатында қазір біздің Семей қаласының спорт бөлімі, мына мәдениет бөлімі, мына әскери округ, Жасұлан лицейі көп атсалысып жатыр. Ұлттық гвардия мысалы, сол ашылу салтанаты болады. Ашылу салтанатынан кейін ары қарай финалдық белдесулер үш кілемде күресіп жатады. Бір кілемде әйелдер, бір кілемде жауынгерлік самбо, бір кілемде ерлер. Бірінші күні 9 салмақ күрес болғаннан кейін бұл ересектер арасында өтетін жарыс қой жалпы, иә? Иә, үлкендер қатыспайды, иә? Балалар қатыспайды, тек қана ересектер, үлкендер. Вот, содан кейін сол күні кешкісін финалдық кездесуден кейін марапаттау рәсімі өтеді. Жеңімпаз мен жүлдегерлерді марапаттау рәсімі өтеді. Одан кейін 22-ші күні жарыс жалғасады. Содан кейін 22-ші күні сағат 1-ден 3-ке дейін арнайы Қауымбай бабамызға ас беріледі. Осы асты биыл өзі қолын алып, өзі демеуші жасап, осы асты көтеріп алып жатқан азаматымыз ол біздің Семейіміздің, Қазақстанымыздың даңқты палуаны, біздің батырымыз Айбек Туғымаров. Сол Айбек бауырыма үлкен рахмет айтамын мен. Одан кейін 22-ші күні финалдық белдесулер болады. 22-ші күні тағы да марапаттау болады. Жеңімпаз мен жүлдегерлерді. Содан кейін сол командалардың арасынан ең мықтылар іріктеліп, Қазақстан құрама командасына мүшелікке, Азия біріншілігіне, әлем біріншілігіне
Бұдан да іріктеу болады, саналады. Бұл жарысқа арнайы Астанадан мемлекеттік жаттықтырушы келеді, команда басшысы келеді, начальник команды. Одан кейін 23 күні командалық басталады. Стенка дейді, Кубок Қазақстана. Қазақстан Кубок үшін үлкен жүлде болады. Команда бойынша, иә? Команда бойынша. Елімізде ірі-ірі екі үлкен жарыс болса, осы соның бірі осы Қабанбай бабамыздың атындағы турнир деп айтып кеттіңіз. Жалпы мынау самбо күресі болашақта олимпиадалық спорт түріне енеді деген бір үміт, жаңалық естіп жатырмыз. Осы туралы, осы самбоның жілігін шағып майын ішкен маман ретінде қандай пікір айтар едіңіз? Егер олимпиадалық спорт түрін еніп жатса, біздің семейімізден осы елдің туын көтеретін, осы олимпиада чемпионы болады ау деген балуандарға үміт күтетін балуандарыңыз бар ма? Әрине, әрине. Енді бұл біздің арманымыз. Былтыр жаңа жылда бүткіл дүниежүзілік самбо федерациясының президенті Шостаков мырза қуанышты хабар бәрімізге айтты. Халықаралық олимпиада комитеті самбо күресін олимпиадалық спорт түрі деп мойындаған. Ал бірақ енді алдағы өтетін Токио олимпиадасында құр эксперимент түрінде бірек салмақ жүргізу мүмкін. Ал бірақ біздің үмітіміз енді жоғарыда шешіп жатыр. Келесі олимпиадаға 2024 жылға кіретін үміттеміз. Ал енді жаңа сөзді айтып кеттім ғой. Мен өз басыма самбо керемет қатты ұнайды. Өйткені керемет әдемі спорт түрі және нағыз жауынгерлер дайындайтын спорт түрі бұл. Біздің мақтанып айтатынымыз таяуда ғана Астана қаласында үлкен республикалық федерацияның сайлау конференциясы өтті. Сол конференцияда Қазспорт телевизиясының бәрінің қорытындысы бойынша айтылды. Қазақстан бойынша ең мықты самбо дамыған өңір Семей, өңірі ол біздің Шығыс Қазақстан мен Маңғыстау деп айтты. Біз оған қуанамыз. Өйткені мына кейінгі уақыттарда біздің Семейдің балалары осы, Шығыс Қазақстан облысының балалары, Тарбағатайдың балалары, Абай елінің балалары, Өскеменнің балалары үлкен-үлкен халықаралық әлемдік додаларда жеңімпаз жүлдеге отыр. Енді оның ішінде айтатын болсақ, Шығыс Қазақстан облысының тарихында тұңғыш рет әлем чемпионы болған самбо күресінен ол біздің Зеребек Тасқызы әйелдер арасында тұңғыш рет Шығыс Қазақстанда оған дейін болмаған. Тұңғыш рет әлем чемпионы атанған біздің Зеребек Тасқызы. Оның кейін мынау Якутияда өтті, осыдан 5 жыл бұрын өткен балалар арасында өтетін Азия балалары деген балалар арасында өтетін 4 жылда бір рет болатын олимпиадалық ойын бар. Сонда Имаханов Есентай, менің немерем, Қазақстаннан жаңғыз чемпион болды. Одан басқа міне біздің 82 килограммда Жарқынбаев Руслан деген үміткеріміз міне халықаралық көшпенділер ойын жеңіп алды. Азия чемпионы болды. Осы таяуда ғана өткен Индияда, Нью-Дели қаласында Азия біріншілігінде біздің Семейден екі баламыз чемпион болды. Ерлер арасында Жарқынбаев Руслан чемпион болды. 60 килограммда жастар арасында Имаханов Есентай чемпион болды. Одан кейін жүлдегерлеріміз бар. Одан Ташкентте өткен әлем біріншілігі өтті. Жасөспірімдер мен жастар арасында. Сол Ташкентте біздің балалар Имаханов Есентай күміс медаль алды. Рахметуллин деген баламыз. Рахметуллаев қола медаль алды. Кореяда өткен әлем чемпионатында жаңа Рахметуллаевымыз қола медаль алды. Жауынгерлік самбодан Асылбек Смаилов деген біздің азаматымыз әлем біріншілігінде Кореяда күміс медаль алды. Осы таяуда ғана Астана қаласында үлкен жарыс болды. Этап Кубка Мира дейді, әлем кубогының бір этапы. Сонда біздің Семейдің балалары үлкендер арасында күміс медаль, қола медаль алғандар бар. 5 баламыз барған, 5 әуде медальмен қайтты. Ал енді бізде қазір мына жүлде күресінде Қазақстан командасында күресіп жүрген екі рет, екі жыл кейінгі Қазақстан барысында екінші орын алған біздің Қажыбай Ерасылымыз, ол да кезінде осыдан 3 жыл бұрын самбо күресін әлем біріншілігінде қола медаль жеңіп алған болатын. Осы мына біздің Қазақстан барыстары мына Мұхит Тұрсынов, Айбек Нұмаровты бәрі самбодан Қазақстан чемпионы атанған спорт шебері оларда. Ал енді бізде де қазір мына Семей қаласында, Семей спорт академиясы қасында арнайы интернат ашылған.
күрестің төрт түрінен оның ішінде самбо бар, соның ішінде көптеген біздің үміткер балаларымыз бар. Балалар арасында көптеген халықаралық республикалық жарыстарда жеңімпаз жүлдегер болып жүрген. Енді самбо күресінің дамуы әрине мемлекетке байланысты, қаржыландыруға байланысты, біз сияқты мына қоғамдық ретінде жұмыс істеп жүрген федерацияға байланысты. Бұл жерінде міне үкіметке үлкен алғысымыз біздің. Өйткені мына самбо күресінің дамуына қаражат бөліп, біздің балалар мына көптеген жарыстарға барады, әрең біріншілігіне шетелге барады, Қазақстан үшін жарыстарға, соны жол қаражатын, тамағын, жатын орнын бәрін осы үкімет арқасында бәрі. Сол қуантады. Сонан кейін одан басқа міне кеше ғана біздің семейімізде үлкен бір қуаныш болды. Керемет бір арманымыз болған, мына үлкен спорт, мәдени спорт кешені ашылды. Оған да қуанып отырмыз. Осыған да үкіметімізге, мемлекетімізге үлкен рахмет айтуымыз керекпіз. Біздің облысымыздың әкімі Даниил Кенжетаевқа үлкен алғысымыз біздің. Өз бастама жасап, осындай семейдегі спорт интернатты ашып беру, спорт академиясын жасау, осы мына Абай аренасын бәрін, осы кісілердің еңбегі, осы кісілерге біз, мен федерация ретінде, федерация мүшесі ретінде, ата-ана ретінде, спорт адамы ретінде үлкен алғысымыз. Жақсы, рахмет. Енді мынау сіз қазір әлемде спортты, ғылым білімді дамыту үшін үлкен-үлкен жобалар бар, иә? Жалпы сіз мынау қоғамдық ұйымның басшысы ретінде жас спортшыларға мынау қандай жоба, қандай дүние дайындап отырсыз? Әлемде мысалы неше түрлі гранттар бар, соны ұтып алу үшін қандай жұмыс атқарып жатырсыздар жалпы? Әлемдік деңгейде. Мысалы біздің спортшыларымыз әлемдік деңгейге шығып жатыр, барлығы жүлде алып жатыр. Сол жөнінде көптеген гранттар бар ғой осы әлемдік деңгейдегі. Соған қандай жобаңызды ұсынар едіңіз? Ең бірінші қандай да үлкен программа жасау үшін негізгі бәрі осы спортсмен баланың бірінші күндерінен бастап, сол тәй-тәйінен бастады. Ол үшін әрине тамақ мәселесі, витамин мәселесі, ынталандыру мәселесі, сонан кейін көптеген ғылыми жұмыстар бар қазір жазып жатқан, методикалық материалдар, кітаптар, сонымен таныстырып оқыту, шетелден, басқа мемлекеттерден, Ресейден жақсы-жақсы жазылған, ғылыми түрде жазылған оқу методикалық құралдарын алып, сол балаларға оқытып үйрету, психологияны дайындық ол балаларға. Жан-жақты дайындық қой сонда, жан-жақты дайындық. Сонан кейін медицина жағынан қазір, мына мысалы көршіміз Қытай мемлекеті спортсмендерді дайындау кезінде уже үлкен-үлкен ғылыми жұмыстарға кіріп, медицина жағынан спортсмендерді дайындау, сол дәрежеде біз жетуіміз керек. Өйткені жасыратын жоқ, дарынды балалардың көбі, мықты күресетін мінезі бар дарынды балалардың көбінің үйіндегі тұрмыс жағдай мәселесі көп кедергі жасайды. Бірақ біз мына федерация ретінде жаңа осыған біз кірісуіміз керек. Әрбір жаңағы талантты балаларға біз демеу жасап, көмек көрсетуіміз керек. Сол жағынан үлкен жұмыс жатыр. Осындай жұмыстарда мысалы бізде құрметті біздің спорт ардагеріміз, Семей қаласының құрметті азаматы Шәкен Беренбек ағамыз мысалы өзінің асханасынан 5-6 мықты балаларға, дарынды балаларға күнделікті тегін тамақпен қамтамасыз етіп жатыр. Біздің мысалы осы біздің семейіміздегі медицина учреждениелерді қатты көмек көрсетіп жатыр. Одан басқа міне біз қазір мынау арнайы бір аудиожазбалар бар, фильмдер, балаларды үйрететін, оқытатын, сондай материалды тауып әкеп, одан басқа міне мысалы сол жалпы ол қазақ ғалымдарының құндылықтары ғой жалпы қазір қолдарыңыздағы, иә, сонымен тәрбиелеп жатырсыздар, иә. Иә, иә. Мына Қабанбай бабамыздың турнирінің өзі міне даңқты қолбасшы батыр Қабанбай батырдың мысалы жүлдесі үшін ол балалар әрі қарай ынталанады. Сонан кейін мына айта берейін мен, біз Шығыс Қазақстан облысының федерация мүшелері міне Шармұхамбетов Қайрат, Шалқар Жолманов, Зекен Шаймарданов, Мұсафин Қайрат, бас бапкер Біржан Имаханов бәріміз бірігіп ақылдасып міне осындай бір медальдар шығарғанбыз. Мына медальдарымыз мысалы кезінде күрескен, осы медальдардың дәрежелеріне тоқталып өтсеңіз. Дәрежесін айтсақ, мына медаліміз құрметті спорт ардагері деген медаль.
Бұны міне біз Шығыс Қазақстан біз шығардық жарыққа. Қазір бүткіл Қазақстанның спорт ардагерлері осымен марапатталды. Бұл сонда біздің облыс әкімінің арнайы қаулысымен бекітіліп шығарып отырсыздар, иә? Жоқ, бұны біз республикалық Қазақстан самбо федерациясында. Қазақстандық спорттық және жауынгерлік самбо федерациясы республика қоғамдық бірлестігінің бекіткен сонда шешімін бекітіп беріп отырмыз. Мынау міне спорт ардагерлерге арналған медальдарымыз біздің. Артында міне жазуы бар, көрсетілген Қазақстан Республикалық самбо федерациясы міне. Одан кейін міне мынандай медальіміз міне самбо күресін дамуына қосқан ерен еңбегі үшін деген медальді біз арнайы міне жаттықтырушыларға еңбегін бағалап жас балаларды тәрбиелеп жүрген жас жаттықтырушыларға, еңбек сіңірген жаттықтырушыларға және одан басқа бізге көмектесіп жүрген демеушілерімізге, белсенді азаматтарға, жанашырларға, осы тойда жарыста бұны бересіздер, иә, журналистерге, содан кейін мына медицина жағынан көмектесіп жүрген адамдарға осы еңбектерін бағалап біз рахмет айтынды осыны медальді міне марапаттаймыз арнайы. Былтыр Семей қаласында Қазақстан біріншілігі өткен болатын, мына Керейғалы Қойшыбеков атындағы турнир үлкен, сонда көптеген азаматтарға Қазақстанның түпкір түпкірінен келген үш поколение даңқты палуандарға тапсырған болатынбыз. Мына медаліміз міне самбо саңлағы деген, бұл медальмен тек қана біздің ең үздік спортшылар марапатталады. Әлем біріншілігінде, Азия біріншілігінде бірнеше дүркін Қазақстан жеңген палуандарға марапатталатын медальдер. Осы мына біздің бұл марапаттар сонда биыл қолға алынып отыр ғой, иә? Бұрын болмаған ба? Былтыр Семейде тұңғыш рет былтыр Қазақстан біріншілігі өтті самбодан. Чемпионат Қазақстаны. Керей Қойшыбековтың атында болды. Сонда біз алғашқы бергенбіз. Содан кейін мынау Ақтау, Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе облыстық федерациялар бізден алып мына республикалық қоғамдық бірлестіктің тізімі бойынша осы марапаттап отыр. Жақсы. Жалпы мынау самбо күресі біздің облысымызда Маңғыстау деп жаңа айтып өттіңіз, алдыңғы қатарда ол мынау спортшыларымыздың, жаттықтырушыларымыздың үлкен еңбегінің нәтижесі деп білеміз. Тағы да құтты болсын дейміз. Жалпы енді жауынгерлік самбо, бұл өзі біздің елімізге келгеніне көп бола қойған жоқ бір жас спорт түрі деп айтуға болады. Осы жауынгерлік самбодан біздің спортшыларымыз қандай жетістікке жетті, қандай дәрежеде, жалпы сол туралы айтып өтсеңіз. Рахмет. Жауынгерлік самбо бұл тек қана ерлер арасында өтеді. Жауынгерлік самбо бізге кейіннен келген болса, бірақ бұл көптеген жылда мысалы Ресей басқа мемлекеттерде қаттан кеткен болатын, бірақ кейінгі міне 10 жылдың ішінде ме көлемді бізде де біз қазір жақсы дамып келе жатыр. Жауынгерлік самбо негізгі ат айтып тұр ғой, жауынгерлік самбо кейде әскери самбо деп айтады. Біздің мысалы осы мына Қабанбай турнирінде осы мына жауынгерлік самбодан қатысатындар қарулы күштер бір командасын қояды. Одан кейін мына біздің ішкі істер министрлігінің азаматтары мына Соб Рамон дейді, офицерлерді қатысып жүр, үлкен үлкен нәтижеге жетіп жүр. Жауынгерлік самбоның ережесі де бөлек. Бұған тек қана жігерлі мықты спортсмендер ғана шыдайды. Бұл енді бізде қазір қазақша бір түрі бар бұның, жекпе жек дейді. Бұнда самбо күресінің приемдарынан басқа ұрып құлату және тұншықтыру әдісі де бар, ауырту приемдарында жасайды. Самбо күресі қазір бізде Қазақстан бойынша мына біздің Семейде Шығыс Қазақстанда қатты дамып келе жатқаны ол біздің региондарымызға рахмет. Мысалы Аягөз қаласында қазір мықты команда бар, Тарбағатайда, Үржарда балалар арасында, иә, үлкендер арасында, сонда үлкендер ересектер арасында жас балалар мысалы самбомен дайындалып келеді, содан кейін үлкендер арнайы секциялар ауылда, иә, жаттығады ересек адамдар, иә. Енді бұған қазір бізде әрбір жарыс өткізген сайын енді қазір алдағы жылы міне Қазақстанда бірінші рет Теміртау қаласында жастар арасында өтті, бірінші рет өтті жауынгерлік самбодан жарыс. Сол сияқты міне бізге де келе жатыр. Енді бұл жерде қазір бұл жұмысты қолға алайық деп отырғанымыз, бұл самбо егер олимпиадалық түр болып саналатын болса халықаралық комитет осы мына жауынгерлік самбоның арқасы деп ойлаймыз. Өйткені бұны бұл жекпе жекті көптеген мемлекеттер, көптеген федерациялар, көптеген басқа спорт түрлері мойындап отыр жауынгерлік самбоны.
Ал енді негізгі бұл жауынгерлік сабы негізгі қазір мына Қазақстан қарулы күштерінің жауынгерлік дайындық кезінде программада бар. Мына ішкі істер министрлігінің мына Динамо қоғамдық бірлестігінің бұл да жоспарында бар. Негізгі бұл жауынгерлік сабы деген кәдімгі әскери сабақ ретінде әрбір мына дене тәрбиесі әскери бөлімдерде оқытылады ғой, сонда жауап береміз ғой. Әскери бөлімдерде және мына силовый структурада қалай дейді қазақша? Ауылдық жерлерде. Ау. Ауылдық жерлерде ма? Жоқ, мына мысалы ОВУ-да бар ғой біздің. Оқу программасы болды ғой олардың. Физпадготовка дейді ғой. Иә, дайындығы бар. Жалпы оқу жаттығу жиындарында. Оқу жаттығу жиындарында осы міне дайындалады. Рахмет. Жалпы енді мынау үлкен бір бірлестік, иә, соны басқарып отырсыз. Енді алға қойған мақсаттарыңыз, жоспарларыңыз, осындай бағдарлама бір бекіткен, сол туралы айтсаңыз, жоспарларыңызбен бөлісе отырсаңыз. Біздің Шығыс Қазақстан облысы жауынгерлік және спорттық самбо федерациясының қоғамдық бірлестігінің өзіміздің қойған алға мақсатымыз бұл біздің Шығыс Қазақстан облысының қазір әрбір ауданында, әрбір ауылға мынау мемлекет арқасында, облыстық спорт комитетінің арқасында өзімізде қаржы тауып жағдай жасау балаларға. Ол үшін спорт мектептерінің, облыстық спорт мектептерінің филиалдарын ашу, аудандық спорт мектептеріне ұсыныс жасап, самбодан бөлімше ашу, сол бөлімше ашылады деген жерге штат бөлу, тренерлік. Одан басқа қаражат тауып, крем алып беру. 2020 жылға қойған жоспарларыңыз ғой сонда, иә? Алдағы уақыт. 2020 жылға және одан әрі біз қойған жоспарымыз сол аудан бойынша және қаланың түкір-түкіріне мысалы осындай филиалдар ашып, оған жағдай жасау, жаңағы курткалар бар, ең керек крем ғой, кремдер. Сондай тауып беру. Ал мына облыс аудандар бойынша мына жауынгерлік самбоны оқыту қандай аудандарда бар? Аягөзден басқа. Жаңа Аягөз ауданы деп айтамыз. Өскемен қаласындағы бізде ішкі істер, облыстық ішкі істердің командасы бар. Сонда жақсы. Әскери бөлімдерде Аягөз қаласында одан басқа мынамыз қазір. Мына Тарбағатай, Абай, Аягөз қамтылған ба? Жоқ. Жауынгерлік самбыны самбыдан шыққан балалар ғана кеп жас өскеннен кейін бірақ күресуде қалды. Ал қазіргі спорт мектептерінде, балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерінде әзірше бұл программа бағдарлама енгізілмеген, иә? Енгізілмеген. Үлкендер арасында. Сол спорт мектебін бітірген балалар өз еркімен ертең жауынгерлік самбаға қатысамын десе, дайындалып, оған арнайы бізде жаттықтырушылар бар. Бізде Семейде қазір тағы да бір федерация бар, ол жекпе-жек федерациясы. Солар бәріміз бірігіп жұмыс істейміз осындайда. Жалпы мынау қаламызда осы спортты қолдауға, спорттарға дамытуға мынау әкімшілік тарапынан, жоғары мемлекеттік органдар тарапынан қандай қолдау көрсетіледі? Осыған жалпы көңіліңіз тола ма? Бұл жерде мен айтып кетейін деп отырғаным, мысалы балалар дайындалады, ата-анасы қуанып әкеп жазғызады, бір ай, екі ай, бір жыл дайындалады, содан кейін кішігірім жарыстарға барады. Не кейбір дарындылар үлкен жарыстарға барып орын алып келеді. Сол кезде балалар жеңіп келген кезде үйіне мақтанышпен қуанып келе жатқан кезде өкінішке орай бізде мында Семей қаласында бір кемшілігіміз бар. Ол мына бүткіл біздің Семей қаласының пресса арқылы дейді ғой, газет, телевидение, радио арқылы айтылып жатса, ертең ол балаға да үлкен стимул, мақтаныш. Одан басқа жаңағы ата анасы да қатты қуанушы еді. Бұрын біздің кезімізде болатын бір канал, бірақ канал болды Семейде. Бірақ радио болды, бір екі газет болды, сонда арнайы жұма сайын спорт жаңалықтар деп айтып тұратын. Арнайы шығарылым болды ғой ол кезде. Арнайы шығарылым болатын. Соны қазір мына қалалық спорт бөлімінің жаңадан келген басшысымен біз отырып ақылдасып, осы мәселені бір қолға алайық деп отырмыз. Бүткіл информацияны жинап, қай спорт түрінен болсын, қандай жарыстар өтті, соны жариялап отырса, халықты құлақтандырып отыру, иә? Құлақтандырып отырса, халыққа сонда ол ата-анаға да болады, жаттықтырушы еңбегі де ақталады. Сол мектептің ұжымының жұмыста мысалы, содан кейін мына баланың өзіне бір үлкенін та. Үлкен жігер береді. Жігер береді балаға. Мысалы, бізде мына Семей спорт академиясы мен мына Тарлан спорт кешенінің ішінде
арнай тақталар жасап тұрады. Қай жарыстан кесін балалар сол жерге жазды біліп құттықтау болып қояды. Ал бірақ қала көлемінде бүткіл біздің кейбір газеттеріміз өкінішке қарай спорт турлары өздері басқа бір материал тауып алады, шетелдің жаңалығын ба, басқа бір болып жатқан дүниені соны ғана жазады. Ал егер бізде қалалық спорт бөлімінің де бір адам аналитика отырса, соның бәрін алып хабарлап отырса, ол үлкен жігер береді. Жаңағы балаға да, жаттықтырушыға да, ұжымға да. Вот осы жағымен қолғасы деп ойлаймын. Мысалы, мен үлкен алғыс айтайын деп отырмын. Осы біздің ТВК-6 ұжымына. Міне, неше жыл болды. Біз Шығыс Қазақстан облысы самбо федерациясымен бірігіп жұмыс істеп жатырмыз. Бізде қандай жарыстан балалар жеңіп келеді, үлкен жарыстардан. Анау темір жолға барып құрметтеп күтіп алудың бәрін түсіреді. Одан кейін сіздердің мына Спектр газеті мен Ертіс өңірі газетінен үнемі беріліп отырады осы жаңалықтар. Содан кейін бізде қандай жарыстар болса да, былтыр өткен чемпионатта балалар арасында Ауған соғысының ардагерлері арасында жарыс өткіземіз. Соны келіп түсіріп құр ашу салтанаты ғана емес, сол жарысты марапаттауын көрсетеді, жарыстың өзін түсіреді. Мысалы, жарыстың алдында кейбір жаңағы спортшылар средства массовой информации. Бұқаралық ақпарат құралдары. Көп, мына газеттерге жаңалық берейін десем, қаржы сұрайды ақша төле деп. Ал біздің осы міне өзіміздің ТВК-6 ұжымы осыған үлкен көмек жасап отырмыз. Жарыстың алдында хабарландыру беру бәрін айту. Одан басқа енді біз мысалы қазір біздің жоспарымызда тұр. Осы ТВК-6 ұжымымен біз басшыларымен келіскенбіз. Алла бұйыртса міне 2020 жылы біз жастар арасында, жасөспірімдер арасында самбо күресінен осы ТВК-6 арнасының жүлдесі өзіктік деп отырмыз. Бәрекелді. Ол осы 2020 жылы өтеді, иә? Иә. Алғысымыз ретінде осы жастардан бастайық деп отырмыз. Өйткені бұл ТВК-6 арнасының еңбегін біз де бағалауымыз керек. Осы ТВК-6 телевидениялық бөлімінің жүлдесін өзіміз қойып өткізсек, содан кейін келесі жылдарға бұны облыстық календарлық планға кіргізіп, дәстүрге айландыру. Содан кейін мына аудандардан жарысқа балалар келеді, оларға жатын орын керек, жол қарастырды, соның бәрін егер біз планға кіргізсек, жоспарға, сонда оған да қаржы бөлінеді. Вот оған да арнайы мынандай медальдар жасатып, содан кейін сол жарысты мысалы ТВК-6 түсіріп көрсетіп отырса, ол жаңағы кремде жүрген балаларға, екінші, үшінші, бірінші орын алған балаларға үлкен бір керемет мақтаныш жігер бөлініп жатыр. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Шығыс Қазақстан облысы самбо күрес федерациясының вице-президенті Пәрмен Әбдешұлы. Студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, осындай құнды еңбектеріңізбен бөліскеніңізге сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, Қазақтың хас батыры, хан батыры Қабанбай бабамыздың атындағы ашық біріншілік Семей қаласында тағы бір мәрте жалауын желбіретпекші. Ондай болса, жарысқа қатысатын сайдың тасындай батыр да балуан жігіттерімізге сәттілік тілейміз. Мынау қазақ елі тәуелсіздігін алған шақта елдің елдігін, елдің ерлігін танытып, қазақтан шыққан Тарбағатайдың тарланы, қазақтан шыққан тұңғыш самбо күресінің чемпионы Бауыржан Садыханов таяғымыздың артынан еретін ізбасарлары көбейе берсін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Мақпал Маратқызы.